Қазақ тілінде, ғажап тілінде, атың озған азат күніңде. Ана тілін білмегеніңде, өз-өзіңді мазақ қылуде. Қазақты бірге, қазақтығың қазақ тіліңде, ғажап дініңде. Қазақ тілі бабамның тілі, баламның тілі, тілім барда адаммын тірі. Қазақ тілі әкемнің тілі, анамның тілі, оны білмеу маған күлкілі. Мейлі қазақ бақ шауып тұрсын, бап шауып тұрсын, ханшайымдар хат салып тұрсын. Өз тіліңді құрметтемесең, сүйегіне бабаларымның дақ салып тұрсын. Қазақ болсаң тілің кеудеңде патшалық құрсын. Қазақ тіл. Бүгін міне Шалқар радиосына келген саяхаттық танымдық сабағымыздың соңына да жеттік. Гүлбақыш ханым, сіздің арқаңызда міне үлкен осы қасиетті орынға, қасиетті киелі орынға келіп, балалар өздерінің жан-жақты осы журналистиканың қыр-сырынан мағлұмат алып, соңында міне тіпті бақытты, жақсы, керемет эмоцияны, жақсы сәтті бастарынан кешіп отыр. Осы тікелей эфирға келіп, өздерін бір кәнігі журналистей сезініп, бір өздерін ерекше сезімге бөлініп отырғанына қуаныштымыз балалар үшін. Осы сабағымыздың осындай жақсы нүктеде аяқталғанына өте ризамын. Бүгінгі мектебіміздің 6-7 сынып оқушыларымен бірге радиодағы танымдық сабағымыз аяқталды. Бізде Гүлбақыш ханымға көп-көп алғысымызды айтамыз, және сіздің еңбегіңізге толағай табыс тілейміз. Бүгінгі оқушылардың көптеген мағлұмат алғаны, жанарларындағы отты көріп, мен өте қатты қуанышты болып отырмын. Апайларына көп-көп рахмет. Енді болашақта өздеріңізбен әлі де әріптестік байланыста боламыз деген ойдамыз. Балалардың сапары сәтті болсын. Қазақ тілі әкемнің тілі, анамның